Сәлем достар, қалдарың қалай? Менде бәрі супер. Мен сендерге смой жасауды үйретемін. Оны ұйықтайтын кезде, особенно томпақ мамалар ішсе, оның фигуралар күшті болады. Оған тек қана 3 сағат керек болады. Банан. Қалай еді? Оған тек қана 3 сағат керек болады. Банан, киви и кефир керек болады. Солардың бәрін блендерге салып, өзімнің любимый кружкама құямын. Ал енді бастаймыз. Банан мен осы кивиді саламыз. Бірінші киви мен бананды араластырамыз, сосын кефирді құямыз. Міне, енді үстіне кефир құямыз. Опа. Міне смузимізден енді өзімнің любимый стаканыма құямын. Міне смузиміз дайын, енді вкусын көреміз. Дәмді. Сендер де менің каналыма үйрене алып, сөйтіп жасасаңдар болады. Менің каналыма тіркеліп, лайк басуды ұмытпаңдар. Пока-пока.